Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей баста тақырып, және оның жүргізушісі мен Мейрамгүл Мәдәлі. Әр ауыл өзінің әкімін өзі сайлады. Жергілікті атқарушы биліктің басшысын тұрғындардың тікелей сайлауы елімізде тұңғыш рет өткізілді. Сайлау қалай өтті, онда кім жеңіп, кім жеңіліс тапты? Ендігі жерде бұл реформа қандай нәтиже береді? Халық өзі сайлаған әкімге қандай талап қоя алады? Ауыл әкіміне артылар міндет қандай? Біз бүгін дәл осы сауалдардың төңірегінде сұхбат құрмақпыз. Еліміздегі орын алып отырған эпидахуалға байланысты біз спикерлерімізбен скайп арқылы тікелей байланысқа шығатын боламыз. Бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған бірнеше спикеріміз бар. Таныстыра кетейін. Қызылорда облыстық сайлау комиссиясының төрағасы ғалым Баймырзаев мырза. Ғалым мырза, естіліп тұр ма? Қайырлы кеш. Естіп. Қайырлы кеш. Аха. Ғалым мырза, мынандай мәселе. Күні кеше ауылдар әкімдерін сайлау өтті, шамамен 730 ауыл әкімі сайлануы тиіс еді. Сіздерде сайлау қалай өтті және осы 730-дың қаншасы сіздің өңірге тиесілі әкімдер? Енді бізде Қызылорда облысы бойынша 40 сайлау әкімдігінің округі, ауыл әкімдерінің округі бойынша 40 округте өтті. Енді сайлау учаскелерінің бойынша бізде 36.000 азамат сайлаушылар тізіміне енгізілген болатын. Соның 30.149-ы, яғни 52% дауыс беруге қатысты. Енді бізде сол облысы бойынша 40 округте 22 адам үміткер болды. Түсінікті. Осы жерде мынандай сауал туындайды. Жалпы бізде Қазақстан халқының шамамен 40%-ға жуығы ол ауылда тұратын азаматтар екен, иә? Енді қазіргі таңда ол осы сайлау өткенге дейін жиі айтылып жүрген мәселелердің бірі ол осы ауыл әкімдері сайлауының әділдігі болатын. Сайлау барысы ол ауылдағы ағайындардың арасына жүк түсіреді деп те пікір айтқан кісілер болды. Енді қазір сайлау өтіп отыр, қорытындысын күтіп отырмыз, бірақ сайлау өтті ғой дегенмен осы жердегі екі сауал, әділ өтті ма, және ауыл ағайындарының арасына жүк түсірді ма, әлде керісінше ауылдың халқының бәрі өз ынтасымен келіп сайлауда дауыс берді ма? Енді бізде Қызылорда шынына келгенде қандай ондай қатты проблема болған жоқ. Конституциялық заңға сәйкес өтті, көп бұзушылықтар бізде анықталған жоқ. Және де арыз шағымдар бізде түскен жоқ. Енді жүк түскенге байланысты ондай бізде Қызылорда облысында ешқандай ондай не болған жоқ деп есептейміз. Және де ауыл тұрғындары бәрі өз әкімдерін сайлауға белсенді қатысты Қызылорда облысы бойынша. Белсенді қатысты, иә, барлығы. Ауыл әкімдерін сайлауға қатысты заң жобасында осы ауыл әкімдерінің сайлануының үш түрлі тәсілі көрсетілген болатын, иә. Көрермендердің есіне сала кетейін, ол кандидаттарды үш тәсілмен ұсыну, біріншісі саяси партиялардың мүшелері ұсынса болады, өзін өзі ұсыну тәртібі, сосын егер ұсыну мерзімінің соңына дейін үміткер анықталмаған болса, екі үміткер онда аудан әкімдері кандидаттарын ұсынады. Сіздердегі жағдай қалай болды? Қалай, қандай тәсілмен ұсынылды басым бөлігі ауыл әкімдерінің? Бізде енді кезеңде бізде 151 кандидат ұсынылды Қызылорда облысы бойынша. Соның 49-ы саяси партиялардың негізінде 49-ы 100 болды ма, мынандай азаматтар жаңағы сайлауға түсемін деп, бірақ түспей қалған форс-мажор оқиғалар болды ма? Болмаса, ауыл әкімдерінің жаңағы ешқандай кандидат болмай қалған жағдайлар болды ма? Кейбір ауылдарда, мәселен. Енді Қызылорда облысында ондай жағдайлар кездескен жоқ. Бізде орташа есеппен бір орынға 3-5-8 кандидат ұсынылуымен болды. Және де бізде барлық округтардың бәрінде де кем дегенде 3 кандидаттан ұсынылды. Бізде енді жаңа өзіңіз айтқандай 53 кандидатты партия ұсынысымен түсті де 89 адамы бізде 98 адам бізде өзі ұсынылумен ұсынылды. Және де бізде енді бір ауылдық округте
6 кандидаттан ұсынғандар болды. 6 кандидаттан, иә, тіпті? Иә. Мхм. Жақсы, тағы да бір осы сайлауға дейін айтылған мәселе, енді бұл жаңашылдықтардың бәрі, бәріне қарсымын деген бір нұсқа болуы тиіс, ол енгізілуі тиіс деген еді. Мұндай нұсқа болды ма сайлау бюллетенінде? Біздің барлық сайлау бюллетендерінің бәрі болды, бәріне қарсымын деген бізде. Енді бізде бір ауылдық жерде ең көп бәріне қарсымын деген пайдаланғандар болды. Бұл Арал ауданында. Арал ауданында. Түсінікті. Бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған тағы да бір спикеріміз бар. Таныстыра кетейін. Нұрлыбек Мұқанов, Адал саяси партиясының хатшысы. Нұрлыбек, қайырлы кеш, естіліп тұр ма сізге? Саламатсыз ба. Қайырлы кеш, естіліп тұр. Иә. Біз мынау Елдар Тынышбаевтың Facebook парақшасынан үнемі бақылап отырамыз. Ол кісі осыған дейін бірнеше пост жариялапты Facebook желісінде. Ол ауыл әкімдерін сайлауда осы Адал партиясының атынан түсетін әкімдер басқа әкімдерге қарағанда бірнеше артықшылыққа ие деп көрсетіпті, иә. Оның бір артықшылығы ол жаңағы саяси партиядан түсіп жатқан әкімдер қалай деп аталады? Мектептен өтті, иә. Ауылдың экономикалық бағдарламаларын жасап үйренді, партия мектебін оқып өтті осы партия мектебінен депті. Енді осы жерде нақтылай кететін болсақ, экономикалық бағдарламаларды дегеннің негізіне не кіреді? Осыны нақтылай кетейікші. Рахмет, Мерогүл. Жақсы атап өттіңіз. Біздің осы партияға, партиямыздың атынан осы ауылдық округтардың, селық округтарға әкімдерді үміткер ретінде ұсынардың алдында біз өзімізге үміткерлерімізді осы партия мектебінен оқытудан өткізгенбіз. Алдын ала дайындап, алдын ала оқытқанбыз. Әр бағытта ол жаңа қаржы мәселесі, бюджеттік кодекс мәселесі, басқа мына 56 түрлі қызмет түрін атқарады ғой ауылдық әкімдер. Осы 56 түрлі қызметтеріне оқытқанбыз. Соның ішінде ең басты мәселесі мына ауылдық елді мекендерді экономикалық жағынан қалай дамытуға болады деген мәселеге аса тоқтаған болатынбыз. Әрине, бұл жалғыз ғана ерекшелік емес. Біздің партияның атынан шыққан кандидаттардың ерекшелігі бірнеше. Оның бастысы біз осы үгіт-насихат жұмысының алдында айтқанбыз. Әкім жалғыз емес деген қағидатты халыққа жарияладық. Сол осы әкім жалғыз қалмайды сайлаудан кейін деген қағиданы. Осының аясында біз нақты адалдан сайланған әкімнің 5 қадамын атап көрсеттік. Ол 5 қадамға не кіреді? Ең біріншісі, мына әкімдер тағайындалғаннан кейін партияның орталық аппаратынан біз жобалық кеңсе құрамыз. Екіншісі, сол елді мекенге сауалнама жүргіземіз. Үшіншісі, ауыл тұрғындарының табысын арттыру атты осы сауалнаманың қорытындысынан бағдарлама жасаймыз. Одан кейінгі осы ауылдың халқына екі қолына бір күрек демекші, жұмыс табуға, табысын арттыруға байланысты қандай кәсіп түрлеріне қажеттілік туындайды, соған мына ақысыз түрде оқыту мәселесін айналысамыз. Және бесінші қадам, ол сайланған әкім адалдың атынан 90 сайын халыққа есеп беріп, халықпен ашық түрде кеңесе отырып, ақылдаса отырып жұмысын ұйымдастырады деген нақты 5 қадам ұсынған болатынбыз. Бұл енді нақты ерекшелігі. Енді қазір білмеймін, басқа партияларда мен естігенім жоқ, осы сайлаудан кейінгі өздерінің әкімдеріне қалай көмек көрсетеді. Жобалық офис құрамыз дегенді мен естімеппін. Сіздер естісеңіздер. Бұл бірінші. Екіншіден біз айтып отырмыз, біз тек қана құр барған жоқ біз осы сайлауға. Біз айтып отырмыз, нақты барғаннан кейін сауалнама жүргізіп, сол елді мекеннің даму бағдарламасын жасаймыз. Ол даму бағдарламасын ең басты басым бағыты ол халық тұрғындардың табысын арттыру мәселесі. Енді басқа партиялар меніңше ондай бір нақты жоспармен, нақты бағдарламамен барды дегенде мен өз құлағым естімеппін. Түсінікті. Осы басты мәселелеріміз. Түсінікті. Ғалым мырза, өзіңізден сұрай кеткім келіп тұр осы тұста. Жаңа Нұрлыбек мырза айтып өткенде, мысалы Адал партиясы өзінің 5 түрлі осындай ерекшелігімен, жобасымен барып жатыр. Партиялардан түсіп жатқан үміткерлердің үлесі қанша болды? Ғалым мырза? Енді, жаңа сіздің бізге звонок түсіп кетіп, жаңа не алмай қалдым, естімей қалдым. Айта берсеңіз болады, айта беріңіз, жалғастыра беріңіз. Бізде енді
қазіргі таңда 40 округте бізде 40 округтің Нұр Отан партиясынан 30 адам. Иә. Байланыс нашар болып жатыр. Жақсы, келесі спикерімізбен. Иә, Ғалмырза, кешірім сұраймын, сіздің дауысыңыз өшіп қалды, байланысының сапасына байланысты. 40 адам Нұр Отаннан дедіңіз, иә? Адал партиясынан қанша адам қатысты Қызылорда облысы бойынша? Бізде Адал партиясынан 4 адам қатысты, 2-і жеңімпаз болды Қызылорда облысы бойынша. Түсінікті. Ал Нұр Отаннан 32 адам қатысып, 30-ы жеңімпаз болды. Ауыл Түсінікті, жақсы, рахмет. Нұрлыбек, осы жерде өзіңізден тағы мына мәселені сұрағым келеді. Жаңағы әкімдердің осылай үлкен дайындықпен барып жатқаны расында ол қуантарлық жағдай, иә? Бірақ енді осы жерде мынандай бір мәселе туындайды. Өзіңіз білесіз, ауылдың бюджеті ол шағын және аз, иә? Яғни ол қаншалықты сол әкімдердің жасаған жаңағы жоспарын жүзеге асыруға мүмкіндік беретін бюджет? Әрине, дұрыс айтасыз, сұрақ өте көп. Бір ауылдың өзінде 10 шақты, 20 шақты проблемалар, түйткіл мәселелер бар. Бұны да біз білгендіктен айтып отырмыз. Я жаңа 5 қадам деп айтып отырмыз. Оның ішінде жаңағы ауыл тұрғындарының даму бағдарламасын жасаған кезде, оның алдында да біз жария еткенбіз, я. Адал азамат деген біз мына телефонға қосымша әзірлеп дайындағанбыз. Осы телефон арқылы адал азаматқа ауыл тұрғындары кіріп, оған ауылдың толғандыратын сол ауыл азаматтарының проблемаларын бәрін енгізеді. Тек қана енгізіп қана қоймай, бүкіл ауыл болып, халық болып, сол проблемалардың ең алғашқы біріншісі қай проблеманы шешеміз? Міне сол осы, міне ауылдың әкімі халықпен бірге ақылдаса отырып, соны шектеулі бюджеттің аясында ең бірінші қай проблеманы шешу керек? Кез келген проблеманың жаңа кезегін анықтап, проблемалардың түйткілдігін анықтап, проблемалардың маңыздылығын анықтап барып, оны бюджетке орналастырып, шешу мәселесін көздеп отырмыз. Әрине түсінікті, бюджет ауылдың көлемінде соның ішінде шектеулі. Бірақ халықпен ақылдаса отырып, ең бірінші мынандай проблема, екінші мынандай проблема деген секілдер шешіп отырсақ, сол міне халықтың айтқаны болады деп сенеміз біз. Бұны да білеміз, бұл жұмысты да қалай ұйымдастыратын біз нақты көріп отырмыз. Түсінікті, Нұрлыбек, қазіргі күні өздеріңіздің жаңа партияның атынан түсіп отырған кандидаттардың ішінен енді қаншасы өтеді деп үміттенесіздер? Және жалпы сіздіңше бұл саяси науқан өзінің нәтижесін бере ма? Бере алатындай жағдайда өтті ма? Әрине, ең бастысы осы қаңтар айында президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев айтқан кезде осы биыл ауыл әкімдерін тікелей сайлау болады дегенде біз қолпаштап тұрып қарсы алдық. Неге десеңіз, бұл нақты биліктің осы халықтың қолына берудегі бірден бір үлкен бір жақсы қадам деп білеміз. Әрине, бұл мына біздің қоғамды демократияландыруға өте жасалған жақсы нақты қадам деп біз пайымдаймыз. Әрине, нәтижесі бар. Неге десеңіз, енді қараңыз, иә? Осы партияның атынан ауылдық әкімдер бар дедік, иә? Партияның атынан депутаттар бар дедік, иә? Партияның артынан мәжілісте отырған парламенттік депутаттар бар дедік. Енді міне партияға нақты қолына инструмент беріп отыр. Ал енді сол партияның атынан шыққан әкім ауылдағы бүкіл проблеманы көтеріп, иә? Өздерінің депутаттар арқылы қаржыны бөлгізіп, одан кейінгі нақты проблемалар шешу үшін заң тұрғысында парламент мәжіліс арқылы халыққа керек заңды енгізіп өзгертіп шығады. Әрине құба-құп. Міне біз айтып отырмыз, парламенттік партиялардың міне осы тұрғыда толық мүмкіндіктері бар ауыл тұрғындарының өмірін жақсартуға. Қанша үміткерге үміт артып отырсыздар қазір? Қазір біз үміт артып отырғанымыз 49 үміткерді ұсынған болатынбыз. Орта есеппен енді бір 20 шақты әкім бізден пайда болады дегенге өзім ойлап отырмын. Әкім лауазымына ие болады десеңізші. Лайым солай болсын. Бізбен осы сайлауға түскен азаматтардың тағы бірі хабарласып отыр. Тікелей байланысқа шығып отырған азамат. Түркістан облысы Төрткөл ауылдық округінен сайлауға түскен үміткер Нұрлан Сапаров мырза. Нұрлан мырза, қалыңыз қалай, қалай өтті сайлау? Көңіл күйіңіз қалай? Саламатсыз ба? Рахмет, көңіл күй жақсы. Сайлау болып, мен Түркістан облысы орталығы ауданы Төрткөл ауылдық округінен Нұр Отан партиясының атынан кандидат болып ұсынып сайлауға түстім. Мен түскен округте 10 елді мекен бар.
сайлау ұшасы бар, бар сайлау ұшасы саны 7400, оның 6200 түсіпберігі қасып, барлығы 83-2 пайызды берді. Бұл дегеніміз, ауқырындарын қоғамдар өзгерістігі бейжай қарамайды көріп. Сайлау әділ ашып өтті. Осы сайлауды мен Нұр Отан партиясының атынан қойған кандидат ретінде 91-де 3 пайыз дауыс жинадым. Бұл төрткүл ауыл округінің тұрғындарын сайлауға деген белсенділігін танытып, маған сенім білдіріп дауыс бергендер үшін алғысым білдіремін. Тамаша. Халықтың сенім жеңісізде деп алдын ала айта берсек болады екен ғой, иә? 91.13 дедіңіз ба? Пайыз жинап тұрсыз иә қазір. Нұрлан, қараңызшы, осы уақытқа дейін бұл мұндай қызметте істемепсіз, иә? Менің білуімше. Және сайлауға екі азамат түсіпті, оның енді бірі өзіңізсіз және 91%-дан артық көлемде дауыс жинап тұрсыз қазір, иә? Бұл сайлауға түсудегі мақсатыңыз қандай? Не өзгерте аласыз, не өзгертем деп ойлайсыз сол ауылдық округте қазір? Бұл ауылдық округте мен негізгі мақсатым осы ел тұрғындарының. Иә. Айта беріңіз. Дауыс естілмей тұр бізде өкінішке орай. Иә, айта беріңіз. Аха, байланыстың сапасына байланысты дауыс естілмей қалды. Нұрлыбек Мырза, осы жерде өзіңізден сұрай кеткім келіп тұр. Енді түсінікті ғой, әр партия өзінің кандидаттарын мүмкіндігінше дайындап, мүмкіндігінше осы бәйгеге қосып жатыр. Жаңа айтып өттіңіз, біз әр ауылда аралап, жаңағы үміткерлер сол ауылдың азаматтарымен сөйлесті деп, иә, алдын ала. Сол кезде мен сіздердің партияларыңыздың жаңағы Facebook парақшасындағы желісін үнемі қарап тұрамын, парақшасын. Біраз мәселе көтеріледі. Негізгі мәселелер сол ауыл тұрғындарымен кездескен кезде шешілуі тиіс негізгі мәселелер ретінде қандай мәселелерді атар едіңіз? Ең басты мәселе не ауыл тұрғындарының қазір мазалап отырған. Ол біріншісі су мәселесі, екіншісі ол жер мәселесі, одан кейінгі жол мәселесі, одан кейінгі мына соңғы пандемияға байланысты байланыс пен интернет желісінің проблемасы. Енді сіз қарап, әр ауылдың елді мекен жеке-жеке сөйлескенде өздерінің бір пайымдауынша бірінші кезекте шешілетін проблемалар халықта отыр. Осы сауалнама жасаған кезде жаңағыдай жол мәселесі, инфрақұрылым мәселесі, мектеп, аурухана мәселесі сауалнамаға келеді, ал енді бәрін халықпен бірігіп сөйлескен кезде мынандай нақты түбінде жатқан проблемадан анықтайды. Мысалы келтірейік сізге, иә. Мысалы айтады, иә, су жоқ, ладно, ол суды осы бәленбай жылдан бері құдықтан тасып шелектеп үйрендік, оған да шыдармыз. Иә, жол қиындау, иә, оған да үйрендік, иә. Сол 2 сағат жүретін жерге 4 сағат жүріп оған да үйрендік. Сұрақтарым ең бастысы мына жастарға болғал. Мына жастарға ең бастысы жұмыс тауып беріңдерші деген осындай нақты проблемаларды көтеріп отыр. Яғни бір ауылдың проблемасы екінші ауылдың проблемасымен салыстыруға келмейді. Біреу аудан орталығына жақын орналасқан, біреу облыс орталығына жақын орналасқан, біреу шалғай орналасқан деген секілді. Но ең басты мәселе, біз неге экономикалық бағдарлама құру керек, оның басты мақсаты табыс көзін арттыру деп. Міне осыдан шығып отқан дүние. Яғни халықтың әл-ауқатын жақсарту мақсатында, иә, негізгі жұмыс осы бағытта жүргізілетін болады. Жақсы, мүмкіндік болса бізде арнайы дайындалған графика бар, берсеңіздер болады. Жалпы сайлауға түскен азаматтарға бірнеше шарттар қойылды. Ол міндетті түрде Қазақстан Республикасының азаматы болуы тиіс, жасы 25 жастан асқан азамат болуы керек, және жемқорлық фактісі бойынша құқық бұзушылықтарға жол бермеген, бұрын-соңды мұндай фактілермен кездеспеген азаматтар тіркелмеген, яғни азаматтар болуы тиіс. Енді осы тұста Нұрбек Мырза өзіңізден сұрай кеткім келеді. Сіздер, иә, мысалы, Адал партиясына осындай кандидаттарды тіркейтін кезде, иә, бұдан бөлек тағы да басқа қандай да бір өз партияның атынан қандай да бір шарттар қойдыңыздар ма? Мысалы, көптеген ауылдарда менің байқағаным
Бұрынғы түскен әкімдер сол қайтадан сайлауға түсіп, қайтадан сайлау жеңіп жатқан жағдайлар бар. Әсіресе мынау Шығыс Қазақстан өңірінде осындай дүниелерді мен байқадым. Мысалы, өте шалғайда жатқан ауылдар бар. Ол ауылда енді мүлдем әкім болуға құлшынысы жоқ азаматтар жоқ деп айт, жоқтың қасы деп айтсақ та болады, осы тұрғыдан алып қараған кезде әкім таңдау қаншалықты үміткер таңдау қаншалықты қиын болды және қосымша шарттар болды ма? Әрине, жақсы көтеріп осы бұл сұрақты. Шалғай жатқан ауылдарда соның ішінде үміткерлерді осындай мына заңға сәйкес келетін тәртіппен таңдау өте қиынға соқты, иә. Неге десеңіз, шалғай жатқан ауылдарда жаңағыдай жоғарғы білімді қолынан іс келетін азамат пен азаматшалар, әрине, жастардың көбісі ол қалаға кетеді, немесе ауылдың орталығына кетеді. Ал енді мына мемлекет тарапынан қойылып отырған 2 жылдық мемлекеттік саласында еңбек өтілі тағысын тағы деген сұрақтарды біз мына заң жобасын қарастыру кезінде жұмыс топта болып бізде оны ұсынғанбыз қысқарту жөнінде. Иә, дегенмен енді заң солай өтті, әрине қиындық туғызды. Жаңа екінші сұраққа айта кетерміз сізге, қосымша қандай талап қой? Біздің ең бір қосымша қойған талабымыз сол елді мекендегі бар жоқты анықтаған, түсіне алатын және соның бір-бірінен қисынан қисындырып, иә, халықты ұйымдастыра алатын қабілет іздедік. Неге десеңіз, мысалы білесіз, кәсіпкерлерде малжан бар, иә, жеке әр шарбақта малжан бар. Енді осы малжаннан шығарған өнімді қалай әрі қарай өткізуге, сатуға болады деген сұраққа жауап бере алатын, бір-бірімен сөйлестіріп, бір-бірімен ұйымдастыра алатын қабілеті бар негізгі үміткерлерді іздеген болатынбыз. Иә, ол жаңағы заңдық тұрғыда ертең аудандық әкімінің, облыс әкімінің берген тапсырмасын орындаған бір бөлек, но бірақ елді мекеннің экономикалық жағынан дамыту үшін, халықтың табысын арттыру үшін осындай қабілеттер керек. Халықты ұйымдастыра білу, иә, халықтан шығарған өнімді біріктіріп басқа жерге апарып сата білу деген сияқты. Сол жолда не қандай көмек керек, соның барлығын бір-бірімен қисынын келтіріп ұйымдастыра алатын адам іздегенбіз. Біз өзіміздің бір мақсатымызға жеттік деп ойлаймыз. Тамаша, түсінікті. Нұрлан мырза, естіп тұрсыз ғой, иә, енді аталған мәселелерді мәселелерге байланысты сіздің бізде 1-2 минут қана эфир уақыты қалды. Сіздің уәжіңізді естігім келеді. Не өзгертесіз? Нұрлан бізбен байланысы үзіліп қалған екен. Тамаша, ендеше барлық үміткерлерге біз сәттілік тілейміз өз тарапымыздан. Және соңғы сауал Қызылорда облысынан шығып тұрған Ғалым мырза. Ғалым мырза, қорытынды қашан шығады сіздердің өңір бойынша? Енді қорытынды бүгін өзіміздің сайттарға бәрі аумақтық сайлау комиссияларының өздерінің сайттарына салды. Қорытынды бұл жерде кім қанша пайыз алған туралы, кім қанша дауыс жинады пайыз емес. Соған сәйкес енді бүгінгі күнмен енді сайланған әкімдердің бәрі бұрынғы орнынан шығу керек. Түсінікті. Естіліп тұр ма? Иә. Иә, иә. Бұрынғы жұмыс орнынан шыққаннан кейін бүгін өтініштерін жазғаннан кейін біз оларды тіркейміз. Тіркегеннен кейін олар уже әкім лауазымына ертең жұмыстарына кірісе бастайды. Түсінікті. Көп рахмет өздеріңізге, екеуіңізге де алғыс айтамын. Бізбен тікелей байланысқа шығып, бүгін маңызды және пайдалы деген ақпаратпен бөліскендеріңіз үшін. Я, расында қазақ үшін ауылдың орны ерекше. Ауыл әрқайсымыздың алтын бесігіміз, ал енді алтын бесігіміздің гүлденуі ол әрқайсымыздың, әрбіріміздің қолымызда, тек қана ауыл әкімдерінің емес. Дегенмен үміт артамыз өздеріңізге. Сәттілік барлығыңызға. Солай дейік. Және солай боларына сенейік.